Енді апта сайын қабылдасақ, біреу жұмыс істеу керек қой. Жарайды. Бірінші сәрсенбісінде ма, екіншісінде ма? Біріншісінде. Шымкент әкімі күн сайын халықты жинап есеп берсе де, жеке қабылдауына жазылғысы келетіндердің қарасы қалың. Әл-Фараби ауданының тұрғындарымен кездесу жиынында біршама азамат мегаполис әкімін халыққа жақын болуға шақырды. Бірақ сын айтқандардың басым бөлігі Мұрат Айтеновтың қабылдауы қашан өтетінен хабарсыз екен. Айына бір рет сәрсенбі күні мен Түркістан сарайында есік ашық. Өткен жолы 2 рет кездестім. 150-ден азаматты азанғы 8:40-тан кешкі 8-ге дейін қабылдап отырмын. Егер де келсеңіз, ешкім сізді қабылдаймыз. Келіңіз. Мұрат Айтенов кездесуде қаланың даму жоспарын таныстырып, өткен жыл қорытындысы бойынша есеп берді. Алайда әкімнің баяндамасын тыңдаған кейбір тұрғындар ашуға булықты. Өйткені 5 жылдан бері көтеріп келе жатқан мәселесі тағы да кейінге шегерілген көрінеді. Мынау әкімнің сөзіне таң қалып, қан қысым көтеріп кетті. Біз осы былтыр августта қойып береміз дегенде бізге біз протоколын бәрін өткізгенбіз. ШКГ-сына қанша бардық, Шымкент лифтке бардық. Олардың бәрі айтты, апай күтіңіздер, күтіңіздер. Тек әкіметтен ақша бөлмей жатыр деді да. Енді қазір мынау кісінің есебін неғылсам, биылдықта жоқ біз тағы да біз. Жалпы бұзылған жедел сатын ауыстыру үшін тұрғындардың барлығы арыз жазуы тиіс. Егер сметалық құжатқа барлығы келісім білдірсе, оған мемлекеттен қаражат бөлінеді. Бірақ ол қайтарымды, яғни тұрғындар ай сайын бөліп төлеп отырады. Жиынға қатысқан әйел адам мұның бәріне келсек те әлі күнге дейін нәтиже жоқ дейді. Ал қала әкімі нақты бұл жағдайдан хабары жоқ екенін айтты. Дегенмен сауалды тікелей тұрғын үй басқармасының басшысына жолдады. Айта бер. Айта бер. Бізге ұсыныс келді. Жаңағы 33 үй Әл-Фараби ауданы бойынша. Олар тізімін қазір жасақтап отырмыз. Қазір жобалау сметалық құжаттамаларын әзірлеуде. Жоқ, қазіргі мына нақты мәселелердің ішінде бүгін мен шығу керек қой. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. А? Зерттеп шығайық оны. Мұрат Түсенбекович. Қай үй? Қазір мен барамын қазір. Қай үй? 63, Қонаев 63. Қонаев 63. 5 жыл болды. Түсінікті, бүгін онда сіздерге барып тағы да құжаттардың бәрін көтеріп. Сонымен бұл мәселенің неліктен әлі күнге дейін шешілмегені беймәлім күйде қалды. Дегенмен қала әкімі алдағы уақытта ерекше бақылауға алатынын айтты. Шымкент қаламызда 81 елді мекен бар. Соның жиында әкімдік жұмысына алғыс айтқан тұрғындар да кездесті. Бұған дейін өткен кездесуде көтерген мәселеміз ақырындап шешіліп жатыр дейді олар. Өткендегі мынау сізбен кездесуде сізге бір просьба жасап едік. Мына түнгі жеңіл жүрісті қыздардың Айбергенова мен Жангелдина бойында ол туралы ішіміз сәл жылыды. Мынау сол жерге керекті маман Шондыбаев беріп келді. Жұмыс атқарылып жатыр. Енді 100% атқарылып бітті деп айта алмаймын, бірақ жұмыстың нәтижесі көрініп жатыр. Осы жұмыс өстіп атқарылатын болса, әйтеуір Шымкентіміз көркеюіне атсалысатын болсақ, ол нәтижелі болады деп ойлаймын. Жиында әкімге сауал жолдаймын деген азаматтардың санында есеп болмады. Тіпті олар регламент сақтауды сұраған шенеуніктерге уақытты ұзартсын деген талап қойды. Өйткені мәселе тек қала басшысы бақылауға алса ғана шешілетін көрінеді. Мөлдір Ибадуллаева, Сәкен Сапарбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.